Сонда халықаралық әйелдер күні қарсаңында облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының ханшайымы анықталды. Байқауға түрлі ұлт өкілдерінің 9 нәзік жансы қатысып, өздерін әр қырынан таныстырды. Сұлулардың додасын тамашалап қайтқан әріптесім Тоғжан Ақмағанбетова жалғастырсын. Ең алдымен түрлі ұлт өкілдерінің сұлулары өздерін дүйім жұртқа таныстырып, ұлттық киімдердің дефилесін ұйымдастырды. Гүлбақша Мұсабаева бүгінгі арулар сайысына ақ матадан тігіліп, алтын ою маржандармен безендірілген көйлек, қамзол және сәукеле киіп шықты. 48 жастағы нәзік жанды Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде болашақ заңгер мамандарын дайындайды. Сондай-ақ 10 жылдан астам уақыт ұрпақ қазақ мәдени ағарту орталығының жұмысына араласып жүр. Бүгіндер ол 2 қыз бен 1 ұлын тәрбиелейді. Байқауға белсенді нәзік жанды мықтап дайындалып келіпті. Біздің үй тапсырмамыз ұлттық тағамды дайындау. Әр отбасыда әр қашанда піскен ет тұрады. Сол піскен еттің арасында ең таңдаулы шұжық пен қазыны бүгін астауға әдемлеп, қызанақ пен қияр мен салат жапырақтармен біз қазіргі дәстүрмен ұлттық дәстүрді байланыстыра отырып жасадық. Бүгін бикештердің әр қайсы көркіменде, өнерменде, қойылған сауалдарға берген жауаптарменде, әділ қазылар алқасының жүрегіне жол таба білуі керек. У меня лежит гаечный ключ, скорее всего 18 на 22, если я не ошибаюсь, ну может быть плюс-минус. Здесь лежит рулетка и лежит отвертка, не крестообразная, обыкновенная. Жалпы бүгінгі байқауда 9 нәзік жанды бағын сынады. 9 критериев, по которым мы будем оценивать наш. Бүгінгі байқауда біз жеңімпазды 9 критерий бойынша анықтаймыз. Ең алдымен қатысушылар өздерін, бар қырларынан ашып, сахнада еркін ұстағандарын қалаймыз. Өзге шарттарымыз да бар. Сонымен нәзік жандылардың барлығы түрлі кезеңдерден сүрінбей өтті. Дегенмен сұлулардың арасынан үздігін таңдау керек. Айта кетсек, бүгінгі байқауда бірде-бір сайыскер назарсыз қалмады. Бикештерге түрлі титулдар тағайындалды. Ал бас жүлдеге Гүлбақша Мұсабаева лайық деп танылды. Тоғжан Ақмағанбетова, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.